Алапат өрттің ортасында қалған қостанайлықтарға елорда тұрғындары да көмек қолын созуда. Кешеден бері еріктілер қажетті заттарды жинап жатыр. Игі шара бүгінде жалғасын табады. Елордалық штаб өкілдері бұл іске белсене атсалысып жатыр. Кешеден бері тұрғындар өрттен зардап шеккендерге қолында барын тасуда. Бір күннің ішінде 22 мың тонна азық-түлік пен киім-кешек жиналды. Оны ұйымдастырушылар 8 жүк көлігіне тиеп жолға шықты. Түнгі сағат 9 шамасында аттанған гуманитарлық көмек бүгін Қостанайға жетті. Кімдер келіп отыр десек, бұл қаланың тұрғындары. Жай ғана тұрғындар, жай ғана азаматтар. Жастар, волонтерлар, Аманат партиясының жастар рухы қанаты, сондай қалалық бүкіл елорда жастары бәрі бірге бірлесіп бүгін осы шараны ұйымдастырып отырмыз. Игі шараға кез келген тұрғын атсалыса алады. Еріктілер әлеуметтік желілерде гуманитарлық көмек жинайтын орталықтардың мекен жайын жазып қалдырды. Осы Нұрсұлтан қаласы бойынша біздің қалалық Аманат партиясының филиалы мекен жайы Тәуелсіздік 3. Осы жерге әкеліп керек нәрселерді тапсыруға болады. Осы жерде күндіз түні біз осы ғимаратқа жинап, әрі қарай келесі күні машине осы жерге алып келіп, барлығын тиетін боламыз. Қостанай жұртшылығына елордалықтар тек гуманитарлық көмек көрсетумен шектелген жоқ. Бір топ белсенді автобусқа отырып сонда жол тартты. Еріктілер зардап шеккен тұрғындарға қолғабыс етпек. Назерке Әбдірахманқызы, Ақылбек Есімсейітов, Еламан Мұстафа, хабар 24.